Яне иңізге яқшылық бізім теле қараушылар, бұл бізім берулерімізге икон болмаған түрленістілер кіргістілгеннер эфирді нұғай тілінде берулер бардырарлар. Мен сізді Яне саламлаймын. Түнінлерде нұғай халқының яшауында әлемет ярқын амалама өтті. Бізім юртымызға Қобан ерінен Дағыстан Республикасынан 20 атлы йол алып аман есен келділер. Узақ елді қысқа етіп, нұғай батырлер, мүлетіміз яшаған ер-ерге кіріп, қонақ болып, салам беріп, аман есен Қобан нұғайларға еттілер. Бұ екінші нұғайлардың атларман көшулер айлақ манелес болды. Атпын карлитаған яслардың мұрады нұғайдың асыл атларын яныландыру, атшылық тармақты өрлендіру болады. Атсыз нұғай, қанатсыз деген айтуға азылап, соңы заманларда нұғай ер адемдер ат тармағын яныландыруға, мүлетімізді біріктіруге көп күшлерін саладылар. Сосындай көшулер халықтың ерегін көтереділер, регионлар ара достық байланысыларды беркітеділер. Ат спорт нөрлендірмеді ярдам етеділер деп санайдылар ұйғынлаушылар. Сосындай көшулер әдетке кіріп, елда да озарлар деп сенеміз. Біз 20 адам болып келдік мында. Алла шүкір еттік, әру амандасын еттік. Бағысланған бұл переходымыз бізім поддержкаға, спецоперация Украинада бізім дауды үйірген кетілергімізге. Олар онда соғыс үйірді елтұрлар, шоғыр амандасын қайтып үйгі кесін деп, юқларын, ата-аналарын сүйіндірсін деп. Сол ванемен біз спецзаты шушу переходты басадық, и соны Аллаға шүкір бітірді. Енді ұзақ ауылардан Кизарский районнан шыққан Дагестанның Сангис ауылдан, соң Горбовка ауылдан, Крестьяновка ауылдан шыққан бар. Нагайский районнан санаса Татлыбұлақ ауылдан, Калининді ауылдып айтылады оға. Тереклиден Қарасу ауылдан, Кумыл ауылдан, Нариманнан. Соң Ставропольск крайға шыққан заманда бізге қосылдылар. Махмут ауылдан, Қоясылдан, Қанғылыдан қосылдылар. Сөйтіп мында 20 ат болып, Аллаға шүкір еттік, кірдік. Айтым келеді, міне бар ауылларда да бізді қош етіп алдылар, сыйлап, икон сый етіп бізді сөйтіп жолға да салып берділер. Соған мен күйөз өтемін, күйөзденемін. Бізім нұғай халқымыз та андай, ондай қопасығандай бір халықта да жоқ. Біз бүгін мақтанамыз, өктемсейміз. Басқа мүлеттерді алып қарасақ, бүгін олар шықса, ауылынан шыққан соң оларды бірді де қарамайды оларды. Барған жеріне дейін. Өктемсеймін, бізім нұғай халқымыз бен, біз бес дүниямен шашырап тұрған болсақ та бүгін біз міне шыққанбыз. Бізді ер-ерді шыққан заманда ер-ерді бізді қошаладылар. Ер-ерді бізге де бірге алып шығармады, бермейділер. Қолмады, ашамады, жолға салып береді, өзімізбен де салып береді, ашамады. Соған көре біз міне мұнан бүгін Астарханға барсақ та өзіміз нұғайларымызға барамыз. Қырымға барсақ та өзіміз нұғайларымызға барамыз. Чешняға барсамыз да өзімізге барамыз. Мында Қобанға келсек те өзіміз нұғайларымызға барамыз. Бізді бар жерде де қошаладылар. Ондай нұғайшылық деген зат бір милетте де жоқ деп ойлаймын мен. Соған мен өктемсеймін бүгін. Ондай бір милетте де ондай нұғайшылық деген зат жоқ. Бүгін біз атарман переходтарды етеміз. Мәнесі бүгін біз халыққа популяризировать етеміз. Біз міне қондай вид спортады. Атшылар көп болсын арамызда. Бүгін мен атымды алсам, кедемге аталсам, кедемнің достары бар. Вот, ол достар айтар аталарына, папа маға да алады деп. Сөйтіп көрім болып, басқаларға да көп адам атқа отырар. Көп адам есе бүгін интересін проявлять етсе, көп адам будет заинтересован, да? Орысша айтқанда, нұғай парадомысты бүгінгі тұрғызбаға, возражение етпе. Сүйінбекедің атын саулай түрік дүниясында, орта өмірлерде саулай Евразияда еспен адемдер еште жоқ боларлар. Атақлы Ноғай бикесі, Қазан ханлығының хан бикесі Сүйінбекедің аты тарихтың бетлерінде алтын әріптермен жазылып қалған. Бұрынғы қала Касымовта түнелерде Ноғай ордасының биі Юсуп Мырзаның қызы Сүйінбекеге естелік салынды. Бұл Еділ Бұлғар өкіметтің халықлары мен ислам дінін алудың 1100 жылдығына ем Касым қаласының түзілгені 870 жылдығына аталған.
Қазан ханлығының ханбекесі Сүйінбекеге Касымов қаласында естеліктің ашылуы манелі әм белгілі іс. Бұ ашылуы Россиядың мұсылманларының дын управлениесінің қаршы ғумен болдырылған. Естеліктің авторлар Россиядың атқазанған суретшісі Венемин Сидоренко-ым, саният әлімлерінің кандидаты скульптор Андрей Губко боладылар. Естелік хан мешітінің янында Шихали ханның қабырының қасында орнасқан. Ашылуда ноғай елшілігі де болған. Келгендердің алдында Айланай үкіметлік ансамбль де өнерін көрсеткен. Дағыстаннан Альмира Тунгатарова хабарлайды. Біз барған жер бек сүйінішлі. Біз духовное управление мусульман Российской Федерации шақырған жерге келдік. Открытие памятника біздің ең сүйіклі Казанской царицы Сүйінбекеге. 8-ші июнді кетіп, 11-ші июнді біз қайттық. Бек үйгі қоршалап алдылар бізді. Туратаған жерімізді, сөйлеген әдемлерімізбен көп әдемді көрдік, көп әдеммен таныстық. Келген Қазаннан келген, Татарстаннан келгенлер, онша ақыл әдем бар еді. Көбісімен таныстық, историклар бар ма, корреспонденттер бар ма, журналистлер бар ма. Қайдай кішкей журналистлер де янасып бізге, костюм кигенде бізге прямо міне деп, потомки Сүйінбеке деп бізге янасып, бізді құшақлап, Сүйінбеке сондай да ыспайы деп, бізім қызларға қарасаң дейтші Сүйінбеке көргендей боламыз дейді бізге айтып. Онда біз 1100-летие официальное принятие ислама народами Волжской болады. Болгарии деген затқа. Емді тағы да бір случай болды. 870-летие основания города Касимова. Касимовға бардық біз онда. Ең үйкен жерді алып, жұлдыз етіп салған Сүйінбекеді. Дөгірігінде үйкен салынған жұлдыз бар. О жұлдыздан зат бар, ай бар. Айдың ортасына жұлдыз етіп салған Сүйінбекедің естелігін салған. Біз сондай да жүрегіміз толды, сондай да сүйініп келдік. Оның аяқ басқан жерлерінде біз де бастық деп жүрегіміз толып келді. Касимов ескі бір шайыр. Оның құры музейларына бәрісіне де кіріп, көріп, қайдай Сүйінбекедің әделіне музейі де бар, киген көйлегі бар, тойға киген наряты бар, бөрікі де бар, етігі де бар оның, отырған жері де бар, биала, қараған биялардың затында өзіміз қарадық. Оған да көріп, күйезленіп, есімізге алып, созатларды көріп, жүрегіміз толып келді. Ноғай ордасының бие Юсіптің қызы Сүйінбеке орта өмірлерде ең белгілі хан беке болады. Үш ханның Джаналидің, Сафагеридің, Шихалидің бекесі Сүйінбеке Қазан ханлығын ең қиынлы, ең ауыр заманларында басшылаған. Ноғай қызы Сүйінбеке тек бізім тұлсалы Евразиядың тарихында манелі із қалдырған. Оның Қазан ханлығының тағында отырған заманы маданияттың, саниаттың өсуі мен түрлі өнерлердің өрленуімен белгілі болады. Оның ақында белгілі ноғай әлімі Ашым Сикалиев былай айтқаны фондымызда сақланған. Біріншілей Сүйінбекенің атағы көкке шыққанлығы ол ханлардың ханымы болып ханлардың хатыны болған. Соның болуының бірінші себебі ол атақлы ноғай қыралының ханының қызы болған. Ене сонда оның үйкен күші ноғай халқының атағы, ноғай халқының қуаты, ноғай халқының көп санлығы, байлығы, оның яшаған ерлерінің бек үйкен мәнесі болғанлығы. Оннан басқада болып, екіленші оның әлбетте, екінші орында Сүйінбекедің яшау әрекетінде бақтысында екінші орынды тұтады оның ақылы. Ол әрбір ханның өзінің ерінің, өзінің төгірігінді айланған адамлардың, ғасударствалық әрекетші адамлардың, хәкөңіліні етіп, ғасударствамында соңысы Сафагерей елгінің соң, оннан тапқан өтімшкерей деп, 1546 жылда туған өтімшкерей деп, кішкей ұлы болған Сүйінбекедің, сол бала өсіп еткіші Қазан ханлығыман өзіді басшылық етіп. Тұрған. Соннан басқа болып, со 14-15 елдің ішінде Қазанда ханым болып тұрған заманда Сүйінбеке өзінің төгірігіні
ершыларды, домбырашыларды, сыбызғышыларды, ойыншы, өзі де ойнап та білген, күліп та білген, иванып та білген Сүйінбике, өз төгірігіне сондай өнерші адамларды ейіп тұрған. Оннан басқа болып Қазан шәһәрінде, о заманда 16-шы өмірде Қазан шәһәрі үйкен шәһәр болған, үйкен культуралық әм, саудалық, сату алу, лық мәнесі болған үйкен, сонда көп мешітлер ашқан, көп минаретлер ашқан Сүйінбике әм оның әрі хан Сафагерей, сондай басқа да көп затларды еткен. Қазан ханлығының хан бикесі, Ноғай бие Юсуптың қызы Сүйінбике өзінің қайғылы, қиынлы бақтысына да қарамай, халқының тарихының бетлерінде енді сүйіклі бике болып қалады. Оның келбеті бұрынғы әлігі әдебиет шығармаларында санятта қалған. Ноғай халқының қызы Сүйінбикедің аты тарихта ярық жұлдыздай болып янып, енді де өмірлерге айтылады. Байлы телехараушылар, ертеңгі эфирімізді біз бардырамыз. Бүгін бізде қонақта қайратлы епшіл, ярасықлы қыз, ақылы оқытушы Мадина Кукаева. Мадина Кукаева – оқытушы әлім епшіл. 1999 елда педагогикалық училищесін, 2007 елда Ставропольдің өкіметлік университетін қызыл дипломын бітірген. Сөйлегі заманда институтта оқытушылық әрекетімен қосымша білімлендіру мектебін башылайды. Қош келдің, Мадина, бізге студиямызға, сені сүйініп елғып аламыз. Мадина, сен мені мен айттым телеқараушыларға, сен епшілсін, емді оқытушысын, өзіңде әлімсін, мені язып басылаған затларың бар, мақалаларың. Қысқаш айтып басыласаң екен, сен тыс қыралардан дәрістер беріп басылағасын, сөй елің қалай басыландыды, қайда түстіңді, педагогикат қайды сайладыңды? Мен егер дейім сізге сау бол айтқым келеді, мен бүгін қонақ етіп шақырғаныңызға. Мен балалай өзімді англичан тілін бөксейіп, біз заманда англичан тілі 5-ші класстан оқытылып басылған еді. Сонымен мен школдан да басқа, мектептен де басқа англичан тілін оқып басыладым, бек яраттым. Өзімді менім ісім деп аңладым. Сонадан басылап, мен өзімді англичан тілінен басқа көре алмадым. Мектеп тоқтылғаннан сонда Черкесск педагогикалық училищесіне түсіп, өзімді оқытушы етіп көрдім. Черкесск педагогикалық училищесінде оқытылып, үкіметлік университетіне оқуға түстім. Ән соңнан басылап, менім оқытушы елім басыланды. Сен онда сол тілді үйренулермен байланысылы болды, сол ма? Сол кеспіт сайлап бардым? Әші, мен сонда сол кеспіт сайлап бардым. Әм өзімді тура елман келетандай көремен, әші. Сен Ставропольден құтылдың, соңында өзіміздің жұртымызға қайттың, сол тұма жұртымызда сен оқытушылық әрекетіңді мектепте тұл, жоғары оқу отанында, вузда беріп басланың, соның ақын айтсаң екен. Әші, мен өзімнің оқытушы елімді, өзімнің Қызыл Юрт ауылының школында, мектебінде басладым. Школдың балаларына англичан тілін беріп басладым. Өспеге деп өзімді басқа ел алып, Российский государственный, Российский үкіметлік университетіне оқытушы болып түстім. Өзің жоғары оқу отанында оқытушы болып басыладың? Әші, өзім жоғары оқытушы болып басыладым. Мадина, мене қайда еді? Балаларға беру мен студентлерге беру басқаланам, мене сен оқытушы болып кендең басын, сен балаларыма құлғыт басыласың. А басқалығы не деді? Қиын болмады ма студентлерге көшкенде? Бұлай икон адамлар деп айтпа болақ? Басқалығы бар. Неге десен, балаларман біраз құжырлы дәрістер бермеге керек. Терен білімлер әше бермеге шалыспа керек. Сонадан себеп мен өзімді студентлермен құлғытпеге бекшемін. Өзімді сол неде көремін. Сен құлғытесін оқытушы болып, студентлерге преподаватель болып құлғытесін. Сонымен біргесіне сен текне өнердім. Непшілдің күнінде де біз көрдіқ. Сағай консы грамматада берілді, мүсіре оқатылар даласын. Оның алдың сен түрлі ұйғынланған конкурслардан әрді қатынасасын, епшіл кепті қатынасасын. Неге десен, бізім республикада, бізім қалада сен
қосымша білімлендіру орталығын ашқасын, балаларды әзірлейсін, соту ма, школады оқытаған. Ем онда тек англичан тілі ту, онда басқа дерістерді кіреді. Соқылығын ақынан айтсан екен, қайтып басылағанды, не зат школады, не зат мектепті? Мен өзімнің құлығымды сигонымнен себеп, мен ойланаман, маға Бекова дем тіліп балларына келіп басадылар. Мен баламты үйрет, мен баламты оқыт. Соныман мен институт құлығынан басқа да әпшілікті жүргістіп басладым. Басында мен біраз балларымын құлығы деп басладым. Сонадан соң аңладым, баллар көп-көп ола вереділер, көп ола вереділер. Сүлігі заманда оқу дәріс бек байлыза. Әм білген адамның жолыда ашық яшауда ярасық. Соныман мен мойлануыман балларды да сөйлігі бегекон сорау бар. Аналарда интернет, телефон балларды айырмаға сол заттан. Соныман мен өзім балларға біраз оқу білім бермеге деп мектеп аштым. Бізім мектепте англичан тілінен басқа орыс тілінде береміз, орыс тілінен оқытамыз, математикада оқытамыз, түрк тілде бар. Әм школға мектепке әзірленетін балларды әзірлейміз. Әм бізге балларда келеділер 5 ясынан баслап. Біз 4 оқытушы болып құлығы өтеміз. Әнте үскіміз келеді, басқа тілдерді қосқымыз келеді. Көп баларға оқу бермеге шалысамыз. Әм көп оқытушымыз да болса да сүйінік біз. Балар қайғадырды сізді сөйлеу заманда? Қайғадыр бала келеді? Сөйлеу заманда 50-ден артық баламыз бар. Мадина, мене бізім республикада, сен қалада құлғы тесін, бөттенде республикада алып қаран заманда, мұна дей қосымша білімлендірудің несі бар, мұсора ұтырам, мене етіспейім, қайты ойланасын. Не десен, сен өзің айтасын, елден елі қосыладылар. Я деймінде оқымаға сүйгіндердің саны қосылам. Мектептен басқа, бірақа кетпеге, балларына артық білім бермеге сүйгіндердің несі саны қосылам екен. Бүгінгі күнде беке консора ұтырат қосымша білімлердің неге десен, мектепте де бек көп. Бек көп сұраулар өседі, программалар үрленеді соныман. Көп аналар, аталар, балларыман балларын оқыталмайлар өздері үйде, соныман олар балларын бізге әкеледілер. Көп адамлер өздерін балларын әзірлейділер, тыс құралға бармаға, сөйлігі заманнан, кішкі заманнан басылап әзірлейділер. Сон үшін қосымша білім етіспейтін болады. Тағы да бір сұрау, Мадина, мен білемін, сен ілмілік елді да сайлағасын, сен оқытушы болғанан себеп оқуыңды бірді тоқтатпайсын, сөйлігі заманда сен аспирантуратта құтылғасын, соту ма, бажарғасын, сен құлықта езасын. Незатқа бағысланған да құлықларын, сол оқуын ақынан айтсан екен, қадей ілмілік құлықлар үргістесін, незатлар езасын, қайырды баспаланасын да. Айшы, мен өзімді оқуыман көретінен себеп, мен өзімді сүйімен алыспаға, өзімнің білімлеріммен, сонан себеп мен Карачаева Черкесский үкіметлік университетінің аспирантурасына түстім, сонан педагогикалық білімді жүргіздімін. Менің құлықларым баспаланады. Россиядың бізім мүлетінің, ән басқа мүлетінде кітапларында менің құлықларым шығады. Сонан студентлерге де көп методический пособиелер язамын. Оларға оқуда ярдам ете таған. Сен сөйлек шерді құлғы өтесін. Міне сырыңман бөліссен екен, балалармен құлғы өтпе еңгіл тұл, оларға дерісі бермеге, студентлермен құлғы өтпеге, ару, ана, бұма, ярасықлы, қыз бұмаға дейінде қалай етсесін, оның сыры не затты екен? Сыры, мен бек сүйемін өзімнің, яшауымды сүйемін, балларымды сүйемін, оқытатаған балларымды сүйемін, мектебімді. Әм оқытушы құлық менің ең байлы затым. Мен күн сайын құлығыма сүйініп барамын. Сау бол келгеніңге, Мадина, мен саға қиырықтың кетімісілер сағынамын. Келекте түрлі дәрежелі атларды өзіңге ақылап, икон белгілі айтулы әлім болғаныңса сағынамын.
Бәлі елдасылар, сіздің есіңізге салама, бұл бізді қонақта Мадина Кукаева, оқытушы, әлім, әпшіл, сонымын бәлі теле қараушылар. Бізің бұңғы беруіміз соңына келді. Мен сізден бір үйіма дейм, аманласамын, айтқандай, көрсеткендей, игі хабарларымыз көп болсынар. Аман есен қалыңыз.